Байқауға қатысушылардың бірі Ардақ Әміш, ол бұл сайысқа Шортанды ауданынан келіпті. Мектеп оқушысы жобаны дайындауға бір айдан астам уақыт жұмсаған. Қала құрылыс модельдері номинациясы бойынша сынға түскен Ардақ, менің макетім еліміздегі туризмді дамытуға үлес қосады дейді. Жобаның идеясын өзім құрадым. Ал жалпы жобаның ең басты мақсаты ол Қазақстандағы туризмді дамыту. Мұнда туристерге арналған барлық жағдайлар жасалынған, және де қонақүйден бастап сауда орталықтары, ойын-сауық орталықтары және тағы да басқа үлкен кешендерді қамтиды. Және бұл кешен өзін баламалы энергиямен қамтиды. Мұндай туристік кешен теңіздің бетінде орналасуы қажет. Оны жылу мен жарықпен қамтамасыз ету мәселесі де шешілген. Энергия жел мен күннен алынады дейді өнертапқыш. Бұл туристік кешен 5 ғимараттан тұрады. Негізгі ғимарат және көрші серіктері. Бұл көрші серіктері қонақ үйлер. Ал мұнда негізгі ғимаратта көптеген кешендерден құралған. Яғни мұнда аттракцион, мұнда санаторий, яғни емдеу орталықтары, мұнда концерт зал, театр, спектакль болатын орын, ал мұнда азықтың және киімдікендер. Осы байқауға бірнеше рет қатысып отырмыз, және де бірнеше рет республикалық байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болды шәкірттерім. Үйірмеде біз тек қана сол макетпен айналысамыз, проект жасаймыз. Бұндай байқаулардың бір жақсы жері балалардың шығармашылығын, идеясын дамытуға. Осындай байқаулар жылда болса жақсы болар еді деп ойлаймын. Қазір робототехника қарыштап дамып келеді. Сан салада медицинадан бастап космонавтикаға дейін адамдар роботтардың көмегіне жүгінеді. Әуеде қалықтап жүріп бейне таспаға түсіретін робот дрондарға күрделі механизмдерді көз ілеспес жылдамдықпен және асқан дәлдікпен құрастыратын жасанды интеллектке көз үйрене бастады. Сарапшылар алдағы 20 жылда адам істейтін жұмыстың тең жартысын роботтар атқаруы мүмкін дейді. Сәйкесінше елімізде де робототехника ғылымын таңдаған жастар көп. Сегодня на конкурс я привез. Мен бұл сайысқа оқушылармен бірге келдім. Олар көлік моделін құрастырды. Өзім бұл салаға бала кезімнен қызығамын. Сондықтан жас бүлдіршіндерге тәлім-тәрбие беру бағытында жұмыс істеп жатырмын. Біз қайықтың моделін жасадық. Сондай-ақ ВАЗ-2107 көлігін де құрастырдық. Барлығын өз қолымызбен жасадық. Қайықты біз әскери техника ретінде ұсындық. Оның тарихы тереңде жатыр. Мұндағы жаңалық, біз оны пенопласттан жасадық. Яғни осының арқасында ол суға батпайды. Мұнда архитектура саласына қызығатындардың да саны аз емес. Солардың бірі 7-ші сынып оқушысы Мәлика, талапты жас сайысқа жаңа олатты жобасын ұсынған. Оқушы бұл жұмыс арқылы елді мекенде экологиялық проблемалар болмайтынын айтады. Бұл жаңа ауылдың ерекшеліктері өте көп. Жаңа ауылда өзен бар. Өзен аты Есіл өзені, және де бұл жерде жаңа ауылда бар шипажай. Шипажайда да адамдар келіп демалуға болады. Тағы да мындай мектеп, мәдениет үйі, спорт кешендері, сауда орталықтары, мешіт, медресе, саябақ, тағы да басқалары бар. Өте дамыған үйлер бар. Бұл дамыған үйлердің ерекшелігі үйлерде де күн сәуле батареялары бар. Жанауы өте таза. Ал Темірлан осы сайысқа сарайдың 3D макетін алып келген. Оқушының ата-анасы ауыл шаруашылығымен айналысады. Сондықтан анам маған сарай салмас бұрын оның жобасын жасап алайық деген ұсыныс тастады дейді ол. Мен бұл сарайдың моделін STL қосымшасы арқылы естідім. Бір қызығы, оны құрастыру үшін жай ғана ұялы телефонды пайдаландым. Мұндай сарайда қағазды бетіне түсіру жұмысы 30 мың теңге тұрса, ұялы телефон арқылы істесек, небәрі 7 мың теңге кетеді. Сыннан сүрінбей өткендер облыс намысын республикалық байқауда қорғамақ.